Тарас футбол клубы енді тек 2 жылдан кейін ғана премьер-лигаға оралады. Көптен бері көпшіліктің талқысында жүрген тақырып жайлы спорт басқармасы басшысының орынбасары ашып айтты. Аймақта спорттағы өзекті мәселелер мен жетістіктер баяндалған жиында саладағы кейбір түйткілдер де депутаттар назарына ұсынылды. Облыстық мәслихаттың кезекті сессиясына мұнан өзге спорт саласындағы қандай сауалдар көтерілгенін әріптесім Айгүл Тілеуханқызы тарқатады. Спорт ең көп қаражат бөлінетін саланың бірі. Биылғы ағымдағы шығындарға қарастырылғаны 15 миллиард теңге. Аймақта бұқаралық спортпен жүйелі шұғылданушылардың саны да артқан. Пайызға шаққанда 40,2, яғни 492 мың адам спортқа бейім. Былтыр біздің спорт саңлақтары түрлі жарыстарды топ жарып, 1655 медальді қоржынға салыпты. Оның 623-ші алтын. Жетістіктер өз алдына, жамбылдықтарды Тараз футбол клубының мәселесі толғандырады. 1 миллиард теңге шамасында берешегі бар клуб енді тек 2026 жылы ғана жоғары лигаға оралады. Біз қалған 300 миллион теңгенің қарызын 2025 жылғы қарасаған бюджеттен төлеп, тек қана премьер лигаға сол жылы қарызымыздан құтылып, 2026 жылға премьер лигада ойнау жоспарланатын болады. Салада мұнан басқа да шешімін күткен мәселелер жоқ емес. Мәселен, облыстағы 445 мектептің 60-ында спорт зал жоқ. Спортты құрал жабдықтар сатып алуға кей білім ошақтары 3 жылдан бері қаржы қарастырмаған. Бірқатар спорт нысандарының жағдайы жыларман күйде. Мемлекеттік сатып алудың басты ережелерінің бірі ол конкурс ойнатылып, ең арзан адамдар ұтып алады. Қазіргі таңда енді оның мәселе өзінің тікелей бақылауында. Қысқы спорт түрлерін дамыту жағы біздің аймақта кенжелеп қалған. Шұғылдануға аса құштарлық жоқ. Бұл тиісті насихаттау жұмыстарының жоқтығынан дейді депутаттар. Зерделеу жұмыстары спорттық секцияларға қатысатын оқушылардың санын арттырып көрсету деректерінде анықтап отыр. Спортшы балаларды жарыстарға тасымалдауда қиындықтар Шалғай аудандарға тән. Сарысу және Мойынқұм аудандарындағы спорттық іс-шараға баратын жаттықтырушылар мен спортшылар спорт мектептерінде ескі тозығы жеткен газель автокөліктерінің жолға жарамсыз болу салдарынан және көп жерлеге қоғамдық көліктер жүрмеуіне байланысты жеке көліктерді жалдауға мәжбүр болып отыр. Ол жүргізушілер өз кезегінде спортшылардың қауіпсіздігіне жауап бермейді. Тексеру жұмыстары барысында анықталған кемшіліктер бір бұлған емес. Жаңадан салынған спорт алаңшаларының қараусыз қалуы, пайдалануға берілген құрал жабдықтардың мерзімінен бұрын тозуы, құрылыстардың сапасыздығы сынды түйткілдерді депутаттар тарапынан қадағаланса деген ұсыныстар айтылды. 2021 жылы басталып, аяқсыз қалған арт спорт жайы да ел назарында. Арт спортқа бағытылған қаржының тиімді игерілуін қаншалықты бақылап отырсыздар? Сосын даму бала платформасы биыл ашылады ма? Кемшіліктерді жою бойынша анықтамалар берілді, және уақыт түзетуге уақыт берілді. Осы бір айдан кейін тағы басқарма тарапынан қайта зерделеу жүргізіп өтеміз. Түрлі сауалдар жолданды, дәлелдер келтірілді. Назарға алып шешім шығару құзырлардың құзырында. Айтылған кемшіліктер жауапты лауазымды тұлғалар тарапынан бақылаудың жоқтығы яки салғырттығының салдары екен ақиқат. Мәслихат отырысында мұнан өзге бірқатар мәселелер де қаралып, тиісті шешімдер шығарылды. Айгүл Тілеуханқызы, Тілеуғабыл Саржан, Айқын ақпарат.